Инвестиция тарту арқылы экономиканы көтеруіміз керек. Осылай деген парламент сенатының депутаты Ғалиасқар Сарыбаев Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағын аралады. Қорғас халықаралық орталығында жыл соңына дейін 8 нысан пайдалануға беріледі. Соның арқасында 700 адам жұмыспен қамтылмақ. Сенатор бұл инвестиция тартудың оң жемісі екенін жеткізді. Сарыбаев сонымен қатар Панфилов ауданындағы әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысып қайтты. Жаркент қаласында жайлы мектептің құрылысы жүріп жатыр. 1200 оқушыға арналған әлеуметтік нысанның құны 7 миллиард теңге. Қазір құрылыстың 48% аяқталған. Сенатор Ғалиасқар Сарыбаев мердігер мекеме өкілдерімен тілдесіп, қазіргі таңда нақты қандай шаруалар атқарылып жатқандығын сұрап білді. Сыртқы инженерлік жұмыстар бітті, яғни водопровод, канализация, теплотрасса жұмыстары бітті. Ішкі инженерлік сетті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ішкі оснащение дейміз, тұха, мебель және де кабинеттерді әлеу, яғни физика, химия кабинеттерін толықтыру жабдықтары сатылып алынып, оларға жаңа аванс төлеп, договор жасалып жатыр. Депутат білім ошағының маңыздылығына айрықша тоқталды. Ұлттық жоба қала мен ауыл оқушыларына бірдей жағдай туғызады. Жаңа мектептер ең заманауи құрал жабдықтармен, қажетті оқу кабинеттерімен, спорт залдарымен жабдықталуы тиіс. Панфилов ауданында азаматтардың саны жылдан жылға көбейіп келеді. Көшіп келіп жатқан азаматтар бар, демографиялық өсім бар. Соған байланысты осындай мектептер, балабақшалар керек. Соған байланысты осы мектептің салынып жатқанына қарап, жаңағы мердігерлермен кездесіп, олардың жұмыс сапасын қарадық. Біз болашақты ойлайтын болсақ, білім саласын ойлайтын болсақ, осындай мектептерді көптеп салып, ең бастысы балаларға қауіпсіз жайлы мектепті жасауымыз керек. Бұдан кейін Ғалиасқар Сарыбаев Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағында болды. Стратегиялық нысанның жұмыс барысымен танысты. Аймақ Қытай мен Орта Азия, Парсы шығанағы мен Европаны байланыстыратын логистикалық хаб. Көрші елден келетін тауарлар Қазақстан арқылы осы мемлекеттерге тасымалданады. Күніне 80 контейнер келеді, обработкадан өтіп, ары қарай Қытай, Россияға, Европаға, Азияға кетіп жатыр. Также қазір өте көп авто жеңіл машиналар кіріп жатыр. Күніне 3000-4000 машинадай кіреді бізде. Полностью растаможка, досмотр осынан өтіп, ары қарай кетіп жатыр. Жоспарда бізде қазіргі таңда автобан салынды түгел, машина жүретін темір жол салынды. Алла қаласа, уже жер алып, аэропорт салғалы жатырмыз. Үшінші енді направление аспан болады. Экономикалық аймақта 18 жоба іске асқан, 50 миллиард теңге инвестиция тартылған. Мәселен, азық-түлік пен жем дайындайтын кәсіпорындар, тігін цехтары, темір және бетон шығаратын зауыттар, сонымен қатар бірнеше қоймалар бар. Бұл тізімде күн энергиясын өндіруге арналған панельдер дайындайтын кәсіпорында орналасқан. Сенатор инвестицияның игілігі мол екендігін жеткізді. Тағы да бір мәселе инвестиция тарту. Яғни біз инвестицияға келу үшін басқа мемлекет азаматтарын бізге тартымды қып көрсетуіміз керек өзіміздікін. Оған барлық жағдай бар екенін көрсетуіміз керек. Біз ол үшін барлық заңдық негіздерді реттедік. Яғни заңдық негіздер бар, сол арқылы инвестиция тарту арқылы біз экономикамызды көтеруіміз керек. Сарыбаев Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығында да болды. Мұнда 22 инвестициялық компания жұмыс істеп, құны 90 миллиард теңге болатын 30 жобаны іске асырмақ. Қазір күні 5 жоба толық жұмыс істеп тұр. Жыл соңына дейін 8 нысан пайдалануға беріліп, 700 адам жұмыспен қамтылмақ. Сонымен қатар орта есеппен орталыққа тәулігіне 4-4,5 мыңнан аса турист келеді. 150 тонна жүк тасымалданады. 24 жылдың басынан осы уақытқа дейін 26 мың тоннаға дейін жүк өткізілді Қазақстанға орта есеппен алған кезде. Және адам басына 25 килограмм рұқсат етілген. 25 килограммынан асатын жағдай болатын болса, әрбір килограммға 4 евро штраф төлейсіздер. Осы күнгі дейін мысалға келетін болсаңыздар, адам басына 25 килограмм жаңағы айна бірақ рет, кратность бірақ рет айна рұқсат етілген. Айта кетейік, Қазақ-Қытай шекарасындағы орталықта кәсіпкерлерге салық пен кедендік жеңілдіктер жасалған. Дегенмен депутат цифрландыру жүйесін күшейту керектігіне тоқталды. Өткізу бекеттерінің жұмысын жетілдіру үшін жаңа терминалдар қажет дейді. Осы мәселені өз назарына алып отыр. Жарқын Нұрланұлы, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы.